Allah Teala kasiyetli Kur'an'da siz benim bizde olsa Ramazan'a, Ramazan'da özgürlüğümüzde kalaydı. Sol için Allah Teala siz benim bizge orazanı parız kıldı. Allah Teala kasiyetli Kur'an'da Ya eyyühellezine amanu kutibu aleykumus siyamu kama kutibu alellezine min qablikum leallekum tettequn. Ey iman keltirgendir, burunğularga farz etilgen orazanı da senderge farz ettik. Mümkün taqvalıqqa jetersiñdir. Mümkün taqvalıqqa jetersiñdir degen söz, siz benen bizdiñ jamanşılıqtan jaqsılıqqa özgeruimizdi Allah Tağala qalap tur. Mine sonıqtan da her bir musulman orazanın negizgi maqsatın түсінуі керек. Шын мәнісінде 11 ай бойы нәпсімізге ерік бердік. Ойымызға қаншама ауруларды жұқтырдық. Қаншама теріс әрекеттерді қалыптастырдық. Міне сол нәрселерден арылу үшін Алла Тағала сіз бен бізге осы 30 күн оразаны парыз қылды. Егер сіз бен біз 30 күн бойы ораза ұстап Allah Teala kalagandai jaqsılıqqa bet burup jaqsılıqqa umtulatın bolsaq ol siz menen bizdin kündelikti isimizge aynaladı. Kündelikti isimiz adetimizge aynaladı. Al adetimiz minezimizge aynaladı. Mine sol üşinde hormetli jamaat osı Ramazan ayın paydalanıp özüñizdi özgertuge, özüñizdi taqvalıqqa жетелеуге өзіңізді жақсы жаққа қадам басуыңызға көңіл бөліңіз. Имам Ғазали, Алла о кісінің рахматын алсын, адам өзгеруі үшін мына бір төрт нәрсені ескеру керек дейді. Біріншісі, жақсы ұстаз табу керек дейді. Өйткені адам өздігінен жақсы жолды табуы қиын. Сіз бенен біз жақсылыққа өзгереміз десек, ең алдыменен жақсы ұстаз табуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл адамзатқа ұстаз болған болса, оның ізімен жүрген сахабалар шынында да жаманшылықтан жақсылыққа, бұрыстан дұрысқа өзгере білді. Өйткені пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям тікелей тәлімін, тәрбиесін, білімін алған адамдар. Міне сол сахабалар қиямет күніне дейін барша мұсылманға үлгі болатындай үлкен тұлғаға айнала білді. Екінші, жақсы жолдас табуымыз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде адам досының дінін дейді. Досыңыз жақсы болса, сіз жақсы болғаныңыз. Досыңыз жаман болса, сіздің де жаман болғаныңыз. Тағы бір хадисінде жақсы жолдас әтір сататын сатушы секілді. Егер оның қасына барсаң, саған бір әтірін сыйлайды. Немесе оның қасынан ең құрғанда жақсы иіс табасың дейді. Нашар дос ол темір ұстасы секілді дейді. Оның қасына барсаң киіміңді күйдіреді, немесе ең құрғанда оның қасынан бір жаман иіс табасың дейді. Міне сол сондықтан да сіз бенен біз жақсы жаққа өзгеруіміз үшін айналамызда жақсы достарымыз, жолдастарымыз болу керек. Жақсы доспенен жаман досты қалай ажыратамыз? Егер досыңыздың
бойында мына бір екі қасиет болмаса, демек ол адамның сізге жақсы болғандығы. Бірінші, оның бойында көре алмаушылық сипаты болмауы керек. Екінші, жағымпаздық сипаты болмауы керек. Егер бұл екі сипат ол адамның бойында болатын болса, пайдасынан көрі көп зиянын тигізеді. Ал енді ол жолдасыңыздың бойында бұл екі қасиет жоқ болатын болса, демек жолдасыңыз жақсы адам деген сөз. Үшінші, шамаңыз келгенше жақсы отырыстарда бірге бол. Жақсы мәжілістерге қатысу. Бұл сіз мен біздің жақсылыққа бет бұруымызға бір себеп болатын амал. Сіз бен біз білеміз, Ато ибн Аби Рабах деген табиғин кісі болған. Ол кісі Меккеде бір әйел кісінің қызметшісі болған. Күндердің бірінде әйел кісі оны босатады. Сенің күш-қуатың жоқ, әлсізсің, өз күніңді өзің көр деп ол кісіні босатып жібереді. Ато ибн Аби Рабах уақытын бос нәрсеге жұмсамай, керісінше Әл-Харам мешітінің айналасында болып жатқан жиындарға қатысып, дәрістерге қатысып, әрдайым Әл-Харамның, яғни Әл-Харам мешітінің айналасында көбірек уақытын өткізеді. Күндер өтеді, жылдар өтеді. Бір күні халық Ато ибн Аби Рабахтың іліміне мұқтаж болады. Бұны әр мәжіліске қатысып жүріп, ислам ілімдерін бойына сіңіреді. Сондай уақыт келеді, халифаның өзі оның алдына барып, пәтуа сұрайтын жағдайға жетеді. Міне, құрметті жамағат, сіз бенен біз де жақсы мәжілістерге қатысып, әрдайым жақсы адамдардың айналасында болатын болсақ, ол адамдардың жақсылығы сіз бенен бізге дариді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям өзіне ауыз ашуға тамақ ұсынған сахабасына шаңырағында жақсы адамдар дәмдес болсын дейді. Үйге жақсы адамдардың келуі ол береке болып есептелді. Төртінші, жаман адамдардан жиіркену. Қандай да бір мінезі нашар, ісі дұрыс емес, шариғатқа қайшы іс істейтін адамдардан әрдайым сабақ ал. Бұның айтып жатқан сөзі дұрыс емес. Бұның істеп жүрген ісі шариғатқа қайшы келеді деп, олардан әрдайым сабақ алу. Міне осы төрт нәрсені біз істей алсақ, өз-өзімізді өзгерте аламыз. Бір жерде тұрған су сасығаны секілді, адам өз-өзін өзгертпей, бір жерде тұра беретін болса, ешқандай да пайда таппайды. Міне сондықтан да, құрметті жамағат, осы қасиетті Рамазан айын пайдаланып, сіз бенен біз өзімізді, мінезімізді, іс-әрекетімізді өзгертуге әрекет жасайық. Алла Тағала қасиетті Құранда кім өз-өзін өзгертпесе, Алла Тағала оны өзгертпейді дейді. Алла Тағала осы кіріп келген Рамазан айын сіз бенен біз үшін хайырлы қылсын. Алла Тағала ұстаған оразамызды, осы Рамазан айында істеген құлшылық ғибадаттарымызды қабыл етсін. Thank you.